Елбасы Ауғанстан Ислам Республикасының президенті Мухаммед Ашраф Ғанимен телефон арқылы сөйлесті. Әңгіме барысында Ауғанстан президенті елбасына зор денсаулық және коронавирус инфекциясынан тез сауығып кетуін тіледі. Ашраф Ғани Ауғанстанның әлеуметтік экономикалық қайта қалпына келуіне күш салып, гуманитарлық көмек көрсеткен Қазақстан әрекетіне жоғары баға берді. Елбасы ауған көшбасшысына жылы лебізі мен тілегі үшін алғысын айтып, екі ел арасындағы дәстүрлі достық қарым-қатынастың одан әрі нығая түсетініне сенім білдірді. Телефонмен сөйлесуге ауған тарапы бастамашы болды.